Армысыздар, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар, студияда мен аяулым Күлжігіт. Қазір көретіндеріңіз. Бүгін Алматыда қуаты 5 балдық жер сілкінісі болды. Қала билігі қандай шаралар қабылдап жатыр? Зардап шеккендер бар ма? Түркістан облысында темір жол көпірінің бір бөлігі құлады. Пойыздар қозғалысына кедергі бар ма? Жаңарқада жылқылар қырылып жатыр. Малдарының өлекселерін жүк көлігімен төгуге мәжбүр жұрттың шығынын кім өтейді? Бүгін сағат 11:22-де Алматыда жер тербелді. Сілкініс ошағы қаладан оңтүстік бағыттағы 31 шақырым жерде тіркелді. Ресми ақпарға сүйенсек, дүмпудің күші 5 балл, магнитудасы 6.1, ал тереңдігі 10 километр. Санаулы секундқа созылған сілкіністен соң қала бойынша дабыл жүйесі іске қосылды. Ал арада бірнеше минут өткенде төтенше жағдайлар департаментінің бастығы мәлімдеме жасады. Тұрғындарға дөрбеленге салынбай, қауіпсіз орындарға халықты қабылдау пункттеріне баруын сұраймыз. Зардап шеккендер мен қираулар туралы қазіргі таңда ақпарат түскен жоқ. Жедел желі жұмысы іске қосылды. Қазіргі таңда авторшоктар болуы мүмкін, бірақ олардың қуаттылығы әлсін сезіледі. Сабыр сақтап, халықты жинау бекеттерінде 16:00-ге дейін болуларыңызды сұраймыз. Сейсмикалық жағдайды бақылау комиссиясын қорытындысын қосымша міндетті түрде жеткізетін боламыз. Ал сағат 11:40-тан бастап шұғыл штабта жиналыс өткізген шаһар басшысы Ерболат Досаев төтенше жағдайлар қызметіне ғимараттар мен күшті құрылымдардың жағдайын, өндірістік нысандар мен гидротехникалық құрылымдарды назарға алуды тапсырды. Ал сейсмикалық жағдайды бақылау және болжау жауапты ғылыми орталыққа міндеттелді. Айта кетейік, қаладағы метроның жұмысы шамамен 3 сағат ішінде қалыпқа келеді. Бұған дейін метрополитеннің баспасөз қызметі тоннельдердің тексерілуіне байланысты жұмыстың уақытша тоқтады хабарлаған еді. Сағат 12:50-дегі жағдай бойынша Алматы қаласындағы ғимараттарға айтарлықтай зиян келген жоқ. 384 қабылдау пункті іске қосылды. Тіршілікті қамтамасыз ету жүйелері қалыпты жұмыс істеп тұр. Тұрғын үйлер мен қоғамдық ғимараттардың көзге көрінетін зақымдануы туралы келіп түскен өтініштер негізінде одан әрі қажетті ден қою шараларын анықтау үшін комиссиялық тексеріс ұйымдастырылады. Қаладағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін мектептер мен оқу орындары бүгін жұмысын тоқтатты. Ал балабақшадағы бүлдіршіндерді ата-аналары қалауы бойынша алып кете алады. Алматы полициясы да күшейтілген режимге көшті. Қоғамдық тәртіпті 2000-нан астам адам қамтамасыз етуде. Шошынған халық бұл жолы сілкіністің қуатты болғанын растап отыр. Басым бөлігі абыр-сабырға берілмей ережелерді сақтадық дейді. Басымыздан біреу ұрғандай болды, тарс етіп. Не алдық, бәрін алдықты далада киіндіріп алдым. Қазір өзімді киінген жоқ көріп, футбол көрткен алып қашып шыққанымыз осы оған мен. Дабыл чемоданына бүкіл документтерді, керекті заттарды жинап қойғанбыз. Сол орда алып, бәріміз сыртқа шықтық. Қазір пока осы сыртта күтіп тұрмыз. Қатты болды. Бірақ менің жүрегім таршылдап, басым айланып кетті ғой. Ана алдында болған кезінде ондай болған жоқ. Қалада қылмыстың алдын алу бойынша профилактикалық іс-шаралар жүргізілді. Алматы полициясы жүргізушілерді жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Қазір Алматы халықаралық әуежайда қалыпты режимде жұмыс істеп жатыр. Әуежайда ұшу жолағы мен перрондардың зақымданбағаны хабарланды. Күндізгі сағат 2-дегі жағдай бойынша Алматыдағы халықты қабылдау пункттеріне 1132 адам келіпті. Қалаумағында мұндай 384 орын бар, олар тәулік бойы ашық. Қазір қабылдау пункттерінің бірінде әріптесім Гүлмарал Изатқызы жүр. Ондағы ахуалды тілшіден білсек. Гүлмарал, қайырлы күн, қабылдау орындарындағы жағдай қалай? Қайырлы күн, студия. Біз қазір Бостандық аудандағы 69-шы жалпы білім беретін мектептегі 192-ші пункттеміз. Мұнда дүмпу сезілгенде оқушылар бірден эвакуацияланып, мектеп аумағындағы ашық алаңға жиналған. Балалар үшін алаңдаған ата-аналар да келді. Қолдарында дабыл сөмкелерін ұстаған азаматтар да аз емес. Мұғалімдер зілзала кезінде мұнда ешқандай дүрбелеңнің болмағанын айтады. Ал оған себеп осыған дейін өткізілген сейсма жаттығулар дейді. Әрине, Алматының сейсма қауіпті аймақта екенін ескерсек, онда бұл қуантарлық жағдай деп айтуға болады.
Жерсілкінген уақытта бүкіл мектептің оқушыларын бірден ешқандай ойланбастан балалардың барлығын сыртқа алып шықтық. Бірінші-екінші қабатта түгел аралап, балалар ешқайсы қалып қойған жоқ па, мұғалімдер, мектептің қызметкерлер қалып қойған жоқ па, сол туралы түгел тексеріп, далаға барлығы эвакуацияланды. Күн-түн біздің мектебіміз жұмыс жасайды. Орталық ретінде сондықтан мектеп дайын. Мектепте ыстық шаймен, ыстық тағамдармен қамтамасыз ету үшін столовыйымыз негізі ашық, жұмыс істеп тұр. Сидим так, и сначала так тихо потрясло. Біз осы маңда жүргенбіз, балам бірінші сынып оқиды, соны күттім. Бір уақытта қатты дүмпуді сездік, балалар бірден далаға шықты. Ешқандай дүрбелең де тумады. Мектеп төтенше жағдайға әзір екенін көрсетті. Алматыда төтенше жағдайлар кезінде тұрғындарды жинайтын 384 пункт бар. Олардың 229-ы мектеппен, 115 балабақша, 15 жоғары оқу орнымен 20 колледж және 5 ашық стадион. Олар тәулік бойы жұмыс істейді. Азаматтарға мұнда ыстық шай мен ыстық тамақ беріледі. Сондай-ақ медициналық көмек көрсету үшін жағдай қарастырылған. Сондай-ақ сейсмологиялық байқау және зерттеулер институтының директоры Дәулет Сәрсенбаев азаматтарға осы қабылдау пункт 16:00-ге дейін қалуды сұрады. Айта кетсек, егер қабылдау пункттерінің қайда екенін білмесеңіз, ТУГЕС қосымшасы арқылы өзіңізге жақын мекенжайда орналасқан пункті анықтауға болады. Сондай-ақ әкімдіктің немесе төтенше жағдайлар департаментінің ресми сайтында мәлімет көрсетілген. Одан бөлек көп пәтерлі тұрғын үйлердің кіреберістеріндегі ақпараттық QR тақтайшалар арқылы қабылдау пункттерін анықтай аласыз. Сондай-ақ қала әкімі Ерболат Досаев өткізген жедел штаб кезінде жауаптыларға осы қабылдау пункттеріндегі жағдайды бақылау тапсырылды. Бөлсер ақпарат осы студия. Жақсы ақпарыңа рахмет әріптес. Құрметті көрермен, бізбен қаладағы қабылдау пункттерінің бірінен тікелей байланысқа қосылған Гүлмарал Изатқызы болатын. Біз жалғастырамыз. Бүгін жұртты дүрліктірген жер сілкінісінен кейін еліміздің үш өңірінде жедел желіске қосылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Атап айтсақ, Алматы қаласы, Алматы облысы және Жетісу облысы бойынша экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуға болады. Бұдан бөлек Алматыда құтқару қызметі мен психологиялық қолдау орталығының да қызметі жұмыс істеп тұр. Жалғастырамыз. Түркістан облысында темір жол көпірінің бір бөлігі құлады. Оның үгітіліп түсіп жатқан сәтін жүргізушілер видеоға түсіріп желіге жүктеген. Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы таратқан ақпарға сай оқиға Арыс Түлкібас учаскесінде болыпты. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ екенін айта кетейік. Дегенмен көпірдің құлауы пойыздардың жүруіне кедергі келтірмейді екен. Оны жөнге келтіретін бригада оқиға орнына 20 минутта жетіп жолды тазалаған. Еске салайын, бұл жағдай кеше болған. Қазақстанға қымызымен аты шыққан Жаңарқада жылқы қырылып жатыр. Торғайда, Қорғалжыңда да осы жағдай. Аталған аймақтағы ағайын әлеуметтік желіге малдарының өлекселерін салып дабыл қағуда. Тіпті оларды жүк көлігімен әкеп төгіп жатқан бейнематериалдарда таралуда. Жаңарқа ауданының әкімі Қанат Қожықаев өңірде болып жатқан жағдайдан хабардар екенін жазып, аудандық штаб құрылып арнайы шаралар қолға алынды дейді. Айтуынша, былтыр облыс әкімдігінің қаулысымен талапқа сай келетін 584 шаруа қожалығына бюджет есебінен жемшөп шығынын өтеу үшін барлығы 749 294 000 теңге көлемінде субсидия берілген. Жаңарқа ауданына қарасты шаруа қожалықтарына субсидия үлестіруді Ұлытау облысының ауыл шаруашылық басқармасы жүзеге асырады. Оңтүстік Астанада студенттерге арналған Өзбек әлі және мәдени майдан кітабының таныстырылымы өтті. Отбасы хрестоматиясы қорынан жарық көрген бұл еңбек оқырмандарға былтыр қараша айында жол тартқан еді. Туындыда мемлекет және қоғам қайраткері Өзбек әлі Жәнібековтің күреске толы өмірі баяндалған. Авторлардың айтуынша, небәрі 3 ай ішінде кітап 25 000 тиражға жетіп үлкен сұранысқа ие болған. Рухани құндылықтарды
жинап теріп, қайтадан жаңа буынның көкірігіне қондырумен айналысып келе жатқанбыз. Екі түрлі стратегия. Біреуі өзіміздің тұлғаларына насихаттау, екіншісі 21-ші ғасырдағы адамдардың басына сорау жабысқан экзистенциялық вакуум, болмаса экзистенциялық фрустрация, қазақша енді қуыс кеуде деп біз өзімізді атап жүрміз. Осы қуыс кеуде деген рухани бір дертке, бір шипа ретінде қарсы бір өзіміз бір ұсындық. Жәнібековтің еліне, халқына деген ықылас ниеті ерекше етін. Ол жеке басының мүддесін ойлаған жоқ. Ол үнемі қоғамның, ұлттың мүддесін бірінші орынға қойып, соны тілі үшін де, рухани дүниесі үшін де, салты үшін де, әдебиеті үшін де, мәдениеті үшін де соған ерекше еңбек сіңірген жан. Жансызға жан бітіру үлкен өнер. Шарль Перроның әлемге әйгілі етік киген мысық ертегісі Алматы мемлекеттік қуыршақ театрының көрермендерін қуантуды. Бұл туынды белгілі театр актері Болат Момынжановтың режиссер ретіндегі алғашқы жобасы. Театр сахнасының сиқырына жетелейтін қуыршақтар қойылымы жайлы тілшіміздің бейне материалында. Болат Момынжанов театр сүйер қауымға кеңінен танылған Каштанка, Макбет, Буратинаның шытырман оқиғасы қойылымдарымен белгілі. Сахна тілін озық меңгеріп, жансыз қуыршақтарға тіл бітіру үшін маман жылдар бойы жаттығып, шеберлігін шыңдаудан талмаған. В академию, к сожалению, не поступил, потом мне пришлось... Өкінішке қарай академияға оқуға түсе алмадым. Содан кейін эстрадалық цирк колледжіне баруға тура келді. Ол жерге драма театрының актеріне емес, қуыршақ театрының актеріне түскен болатынмын. Қызығы алта емес. Бақандай бір жылдан кейін ғана бұл өнерді түсініп, ерекшелігін ұғына бастадым. Қуыршақ театрының жөні бөлек, оның көрерменге сыйлайтын әсері де ерекше. Қойылымды тамашалауға келген балақайлар тіпті қиял әлеміне саяхат жасағандай болып қайтады. Болат Момынжановтың қолында қуыршақтарға құдды бір жан бітетін сияқты. Әр қайсының өзіндік мінезі, көзқарасы бар. Приходите на спектакль «Кот в сапогах». Пока. Я с ним работаю как с режиссером. Онымен режиссер ретінде жұмыс істеу өзгеше екен. Бізге тек мизасценаларды ғана емес, онымен қатар кейбір эпизодтарды қандай тәсілмен орындауға болатынын көрсетеді. Бұл біздің шеберлігімізді шыңдауға жақсы көмектеседі. Ол бұл спектакльге ұзақ дайындалып, жауапкершілікпен қарады. Болашақта режиссер халықаралық деңгейде қойылымдар ұйымдастыруға жоспарлап отыр. Сондай-ақ жас буынмен өз тәжірибесін бөлісіп, театр сахнасына жаңа мамандардың келуін асыға күтіп жүр. Айкерім Пернебек, Айдана Нұраш, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.